саламатсыздарбы құрметті оқушылар, бүгін біз векторлар және координаталар деген тақырыптың жұмысының дайындық есептерін шығарамыз. Бастайық. Бірінші есеп. А және Б нүктесінің радиус векторлары берілген. Бізге L түзуінің векторлық теңдеуін жазыңдар дейді. L түзуінің векторлық теңдеуі дегеніміз, түзудің векторлық теңдеуі деп отырғанымыз қалай жазылады бізде? L тең, мысалы қандай да бір OA деген радиус вектор қосу лямбда көбейтілген бағыттаушы вектор. Немесе мына жерге нені жазсамыз, сол кезде мына OA векторының орнына бір нүктенің координатасын жазамыз. Сол кезде бізге түзудің теңдеуін жазу үшін бізге не керек екен? Нүкте керек екен. Нүкте керек, екіншісі бағыттаушы вектор керек екен. Нүкте бізде бар. Нүкте бізде қайсы? A нүктесі бар және B нүктесі бар. A нүктесінің координатасы бізде қаншаға тең? A нүктесінің координатасы бізде 1 минус 1 3-ке тең, ал B нүктесінің координатасы 1 2 2-ге тең. Түсінді ғой? Сол кезде бізде қарасақ, түзу салатын болсақ, мына жерде не бар бізде? Түзудің бойында A деген нүктеміз бар және B деген нүктеміз бар. Нүкте жетеді міне. Нүкте бар. Бірақ бізде бағыттаушы вектор жоқ. Бағыттаушы вектор дегеніміз не ол? Түзуге былай параллель болады, немесе осы түзуіміздің осындай былай бойында болады. Түсінді ғой? Түзуіміздің бойында болады. Енді бізде түзудің бойында тұрған вектор көрсетілмеген, бірақ біз түзудің бойында жатқан векторды өзіміз таба аламыз. Ол бізде қандай вектор? Көріп тұрсыңдар ма? Бағыттаушы вектор ретінде түзудің бойындағы AB векторын аламыз. Түсінді ғой? Біз өзіміз мына жерде D-ның орнына біз AB векторының координатасын жасап қойдық. Сол кезде түзудің теңдеуі шығады. R тең нүктенің OA векторының орнына біз A деген нүктенің координатасын жазамыз. A деген нүктенің координатасы 1 минус 1 3 қосу лямбда. Ал D деген вектордың орнына AB векторын жазамыз. AB векторын табу үшін біз не істейміз? AB векторын табу дегеніміз B-дан A-ны азайту былай жатқанбыз. Түсінді ғой? Сол кезде B-дан A-ны азайтайық. 0 B-дан A-ны азайтайық. Минус 3. Жоқ, минус 3 па? Плюс 3. Плюс 3. 2 азайту, минус 1. 2-ден 3 азайтайық, мына минус 1. Түзудің векторлық теңдеуі шықты. Тұтты. Осылай жазсаңдар болады, немесе бұны IJK арқылы жазсаңдар болады. RT, мына IJK арқылы жазатын болсақ, 1 I азайту J плюс 3 K, мына үйде отырғанымыз, 1 минус 1 3 деп отырғанымыз, бұл радиус векторы, нүктенің радиус векторы. Мына A деген нүктенің радиус векторы. A деген нүктенің радиус векторы осы нүктенің координатасына тең болып шыққанбыз. Плюс лямбда и ай деп отырғанымыз 3j минус k болады. Нүктенің векторлық теңдеуін осылай да былай да жазсаңдар болады. Енді екіншісі, басында не дейді? Find the s нүктенің радиус векторын табыңдар дейді. Ал с деген нүктеміз осы AB түзуінде жатыр. AB түзуінде жатыр. AB кесіндісінде жатыр деген ғой. Міне, сол кезде AS деген кесіндіміз сыбы деген кесінен екі есе үлкен. Сол кезде мына аяқта 2x дейтін болсақ, мына аяғымыз қанша x, бұл аяғымыз 1x. Сол кезде AB кесіндісін 2-нің 1-ге қатынасында бөліп алдық. Енді біз мына с нүктесінің координатасын табу үшін бізге мына нүктені мына түзудің теңдеуін пайдалансақ болады. Қарайық. Лямбданың орнына 0-ді берсеңдер, мына лямбдаға біз кез келген санды қойып арқылы түзудің бойынан нүкте таба аламыз. Лямбданың орнына 0-ді берсеңдер, сендерде мынау A деген нүктенің координатасы шығады. Қойып көрдіңдер ме? 0-ді берсең, міне 1 минус 1 3. 1 минус 1 3 деп отырған бұл A нүктесінің координатасы. Ал егер осы лямбдаға 1-ді беретін болсақ, 1, 2, 2 деген нүктені аламыз. Өздерің тексеріп көрсеңдер болады. Лямбданың орнына 1-ді беріп, 1 қосу 1 көбейту 0, минус 1 қосу 1 көбейту 3, 3 қосу 1 көбейту минус 1 десеңдер, сендерде мына B нүктесінің координатасы шығады. Көріп тұрсыңдар ғой. Егер 0-ді берсек A нүктесі шықса, 1-ді берсек B нүктесі шықса, ал осы A мен B-ның арасындағы нүктені табу үшін біз мынаған не істеу керекпіз? Лямбданың орнына біз бөлшек санды беру керекпіз. Түсінді ма? Енді с нүктесін табу үшін біз қандай бөлшек санды беру керекпіз? Міне, AB кесіндісін ол қанша бөлікке бөліп отыр бұл? Былайша айтқанда тең де 3 бөлікке бөлініп отыр, иә? Сол тең де 3 бөліктің 2 бөлігін бізден не алып отыр? Мынау с деген нүкте алып отыр. Сол кезде лямбданың орнына біз нені қоямыз? 3-тен 2 деген санды қойсақ, бізде с нүктесінің координатасы шығады. Оны былай тапсақ болады. С тең бұл болса мына А-сының жауабы. С тең 1 минус 1 3. Енді 3-тен 2-ні қоятын болсақ, лямбда, лямбданың орнына 3-тен 2-ні қойып, не істейміз? Мынау векторларға, бағыттаушы векторға көбейтіп,
нүктеге қосамыз былай жазған кезде. Сол кезде бір қосу нөл минус бір қосу екі, міне үштен екіні үшке көбейтсек екі. Одан кейін зет координатамыз неге тең болады? Үш азайту екі бөлу үш. Сол кезде нүктенің координатасы шыға келеді мына жақтан. Сол кезде бізде бір бір и жеті бөлу үш міне. С деген нүктеміздің координатасы осы еді. Түсінікті ғой. Жеті бөлу үш, үшіміз көрінбей қалды. Жеті бөлу үш міне. Немесе бұны енді бізде радиус векторын тап деп аламыз, дұрыс па? Сол кезде осы векторы, осы вектор дейсіз ғой, мына радиус вектор деп отырмыз осы. Нүктенің центрімен қосқан кездегі вектор. Оның координатасы неге тең? Бір, бір, одан кейін жеті бөлу үш. Немесе оны қалай да жасаңдар болады. Осы векторы тең ай жекемен жасаңдар болады. I қосу J қосу 7 бөлі 3 кейдім. Сұн той. Ары қарай, енді екінші деп шығарай. Кеттік. Cartesian equation деп отырғанымыз Декарттық теңдеу. Декарттық теңдеу. Мына түзудің Декарттық теңдеуін жазыңыз деп отыр. Олай жатқан кезде. Түзудің Декарттық теңдеуі бізде қалай жазылады? X азайды X0 бөлу A. Тен y азайту y0 бөлу b тен z азайту z0 бөлу s. Бұның барлығы неге тең? Бізде бір қандай да бір лямбдаға тең. Бұл жерде a b s деп отырғанымыз не болды? Бізде бағыттаушы вектор, иә, бағыттаушы векторымыз a b s. Ал нүктеміз деп отырғанымыз, нүкте деп отырғанымыз бұл бізде ол не? X0 y0 z0 деп отырған нүктеміз. Түгелі түсінің теңдеуін жазу үшін бізге не керек? Бірінші нүкте керек, иә? Екінші мынау бағыттаушы вектор керек. Енді бізде қарайық, түзудің суретін салып қояйық. Мына жақта екі нүктеміз бар, а және б деген нүктеміз бар, бірақ бағыттаушы векторымыз жоқ, иә? Бағыттаушы векторды өзіміз істеп аламыз, тауып аламыз. Сол бағыттаушы вектор дегеніміз осы түзудің бойында жатқан вектор, немесе осы түзуге параллель вектор. Енді түзуге параллель вектор жоқ, бірақ бұл түзудің бойында жатқан векторды таба аламыз. Енді сразу не істейміз? Декарт теңдеуін жазайық. X азайту X нүктені, иә? Мына нүктені алсақ та болады, мына нүктені де алсақ болады, түсіндің ба? Бірақ біз мына нүктені аламыз, мына біріншісін аламыз. X азайту 7, Y қосу 1, одан кейін Z азайту 7. Енді не істейміз мына бөліміне бағыттаушы вектордың X координатасы мына жаққа, Z координатасы мына жаққа, жоқ, Y координатасы мына жаққа, Z координатасы мына жаққа жазу керекпіз. А бұл векторымыз бізге неге тең? А бұл векторымыз ол бізде тең болады. Бұдан а азайтамыз. Мынаны а деп ойлайық. Мынаны а, мынаны б деп ойлайық. Мал ма? Сол кезде бұдан а азайтсақ, минус бір азайту минус жеті, минус сегіз. Үш азайту минус бір ол төрт. И сегіз азайту екі ол қанша бізде алты. Бұл вектор не істесеңдер болады? Қысқартып жіберсеңдер болады. Мал ма? Минус төрт, екі, үш деп те алсаңдар болады. Түсінікті ғой, иә? Бұлар коллинияр векторлар. Сонымен минус 8, 4, 6. Мына минус 8, 4, 6-ның орнына 4, 2, 3-ті қойсаң да қате емес. Түсінікті ғой. Осы бізде түзудің картезиан теңдеуі. Былайша айтқан кезде қазақшасы декарттық теңдеуі. Түсінікті ғой. Ары қарай. Енді үшіншісі. Енді бізге түзудің теңдеуін жазыңдар дейді. Find the vector equation of a straight line. Which passes, а нүктесі арқылы өтетін, а нүктесі арқылы өтетін және мына векторге параллель болатын түзудің теңдеуін жазыңдар дейді. Сол кезде бізде түзу бар, а деген нүктеміз бар, оның координатасы қаншаға тең? 2, 3, минус 4-ке тең. И тағы бізде осы түзуге параллель бір вектор бар, міне д деген вектор бар. Ол бізде 0, 2, 3 болды. Түзудің теңдеуін жазу үшін бізде екі элемент бар, нүкте де вектор да бар. Бізге түзудің теңдеуін жазу үшін бізге не керек? Нүкте керек және екіншісі вектор керек. Бізге қандай теңдеуін жаз дейді? Міне векторлық теңдеуін жаз. Ал векторлық теңдеуін жазу ол қиын емес. R тең бірінші жаққа шыққан нүктенің координатасын жазамыз. 2, 3, минус 4 қосу лямбда кім? 0, 2, 3 болды. Жазылды. Немесе бұны қалай жазсаңдар болады оқушылар. R тең 2i қосу 3j
minus 4G kosu lambda YK C kosu 3K deyip yazsanlar da olad. Tutu lambda'dan oranına T deyip yazsan da olad, S deyip yazsan da olad. Ara karay. Diğeri tördüncü çözüm. Tözüldüm bizde kanda nesi verilgen? Vektörlük teңдеуі verilgen. Olsun neye aynalgan da kanondok deyip nemesi dekartlık türge aynaldırak. Mağıl mı? Және осының арғы екіншісін біріншіден канондық түрге декарттық түрге айналдырып алайық, одан кейін бастаймыз. Декарттық түрді айналдыру дегеніміз ол қандай еді формуласы бізде x азайды x0 бөлу a, y азайды y0 бөлу b, z азайды z0 бөлу s. A, b, s деп отырғанымыз бағыттаушы вектор. Бұның барлығы неге теңеді? Бізге ұқсап лямбдаға теңеді. A, b, s деп отырғанымыз ол бізде бағыттаушы вектор. X0, Y0, Z0 деп отырғанымыз осы түзудің бойындағы нүкте. Сол кезде X азайту 3 болады. Y қосу 2 болады. Z азайту 1 болады. Сонда мынау бізде біріншісі не еді? Мынау мынау бізде нүкте, ал мынау болса бізде ол вектор еді. Енді осыны не істейміз? Осыны енді бағыттаушы векторларына бөлеміз. Y бағыттаушы векторының X координатасын мына жаққа жазамыз. Y координатасын мына жаққа жазамыз. Z координатасын мына жаққа жазамыз. Тең лямбда деп қоямыз. Болды. Енді бізде given that point 0 ab мына сол кезде мына нүктеміз осы түзуде жатыр дейді. Енді басқа a мен b-ны тап деп отыр. Оны біз сол кезде біз екіншіден біз параметрлік теңдеуді пайдалансақ болады. Бізде түзудің бойында x координата бізде неге тең? Ол бізде 3 қосу 2 лямбдаға тең. Y координатамыз неге тең? Минус 2 қосу 1 лямбдаға тең. Ал z координатамыз неге тең? 1 азайту лямбдаға тең. Енді x, y, z-ке не істейміз? Просто мына координатаны қоямыз, мына бізде нүктені 0 деп отырғанбыз. X координатасы, a деп отырғанбыз y, b деп отырғанбыз z. Сол кезде 0 тең 3 қосу 2 лямбда. Мына кейін a тең минус 2 қосу лямбда. B тең 1 азайту лямбда. Сөзі бірінші теңдеу арқылы біз лямбдан таба аламыз. Лямбдан сөзі қаншаға тең екен бізде? Минус бір жарымға тең. Минус бір жарымға тең. Енді минус бір жарымды неге қойсақ, а деген мәнім шығады. А-ның мәні сөзі бізде қанша болады? А-ның мәні минус үш жарым. Ал мынаның мәні болса, бұның мәні болса, плюс екі жарым. Есеп шықты. Ары қарай. Енді бесінші есеп. Мына жерде straight line has vector мынандай show that another vector equation. Сол кезде мына түзудің теңдеуі мен мына түзудің теңдеуі былайша айтқан кезде бір түзудің теңдеуі екенін көрсет деп жатыр. Көрсетейік соны. Сол кезде бізде екі түзудің теңдеуін жазып қояйық бірінші. R тең сол кезде міне I жеке шығып онша 2 1 2 минус 1 минус 1 плюс лямбда 3 1 минус 2 осы түзуді тағы былай да жасап болады дейді 7 4 минус 5 минус 5 қосу лямбда демей қояйықшы мақұл екіншісін мю дей салайықшы екеуін бірдей қылып қояйық. Мю тең мю тең 9 3 минус 6. Міне бұл екеуінің бір түзу екенін неден байқасақ болады оқушылар? Егер олардың бағыттаушы векторлары коллинияр болса, коллинияр болса деген не деген сөз? Мына біреуін қандай да бір санға көбейту арқылы мына екінші векторды ала алсақ, сол кезде 3 1 минус 2-ні осы бағыттаушы векторды біз 3 есе ұзартсақ, мына 3-ке көбейтіп жіберсек, бізде екінші түзудің бағыттаушы векторы шығады. 9, 3, минус 6. Құртышына қойып, сол кезде бұл екі вектор коллинияр деген сөз, бұл екі вектор бір-біріне параллель болуы мүмкін, немесе беттесуі мүмкін. Енді қарайық, векторларымыз коллинияр. Енді бізде қарайық, мына 7, 7, 4, 5 деген нүкте, 7, 4, минус 5 деген нүкте, мына түзудің теңдеуін қанағаттандырса болды. Онда бұл екі түзу не істейді деген сөз, беттеседі деген сөз былайша айтқан кезде. Ендіше бірінші түзудің теңдеуін параметрлік теңдеу жазу керек. Ол x неге тең?
1 kosu 3 ile bu da. Y'ye Y'ye bizde 2 kosu 2 çok 1 ile bu da. Al Z'ye geteyim. Z'ye bizde minus 1 azaytu 2 ile bu da. Şimdi ile bu da biz hangi sandı versek buna nokta alalımız. Su gözü ile bu da biz hangi sandı versek ile bu da 2 degen sandı versek biz buna nokta alalımız. Karayık. 2'ni ver şimdi 7 degen nokta şıkat. Ya 2'ni koysak 4 degen noktamız şıkat. 4 degen kaynatamız şıkat. 2'ni koysak minus 5 degen kaynatamız şıkat. Sınıf tuşuna koyalım. Su gözde vektörümüz paralel. Şöyle mına tüzünün boyundağı nüktenin mına tüzü. Mına tüzünün boyundağı nükte mına tüzü de kanağa tanıdık türe. Sonundan da bu 2 tüzün istek degen söz başı tan kese bet deset degen söz. Arı Енді 5-ші есеп. Енді 6-шы есеп. 6-шы есепте бізге не берілген? Нүктенің түзудің декарттық теңдеуі берілген. Осы декарттық теңдеуде біз векторлық теңдеуге ауысу керекпіз. Векторлық теңдеу жазу үшін бізге мына бірінші жақшаған нүкте керек. Нүктенің координатасы керек. Қосу лямбда мына жаққа бағыттаушы вектордың координатасы керек. Direction вектордың координатасы керек. Болды. Şimdi o mana tüstegi nükte deyip oturganız ne? O bizde minus 2, dırs ba? Minus 2 nüktemiz. Y koordinatası 2, z koordinatası minus 3. Minus 3 mi? Nükteni taptık. Kosu, lambda, o bağıt dağışı vektör o aslında durgan sandar. O bizde sol bizde. 1, 3, 4. Yani, tüzünün vektörlük teğdeyi yazdık. Şimdi mana nüktenin osu tüzüde jatadını körsetti bu. Kaytan parametrelik teğdeyi yazamız bu. X'imiz bize nege teğin? Minus 2 kosu lambda, y'imiz nege teğin? 2 kosu 3 lambda, z'imiz nege teğin? Minus 3 kosu 4 lambda. Sonuçta lambda'a kanday sandı versek biz buna nöktene alalımız. Lambda'a biz kayta kanday sandı versek, 2'ni versek alalımız yapmış. 2'ni versek 0 şıkıp dur. 2'ni versek 8 dege nöktemiz şıkıp dur. 2'ni versek 5 деген нүктемін, 5 деген координатамыз шығып тұр. Нүктеміз координатамыз шығып тұр. Сондықтан мен жататынын көрсетіп тұрмын. Лямбдаға 2-ні берсек, біз мына нүктені ала аламыз. Сонда ғой. Ары қарай. Ары қарай. Енді 7-ші есеп. Бізде жазықтығымызда мынадай 3 нүкте бар дейді. Осы жазықтықта осы 3 нүкте арқылы біз жазықтықтың несін жазу керекпіз қазір. Жазықтықтың векторлық теңдеуін жазу керекпіз. Бізде жазықтықта мынадай A деген нүкте бар, B деген нүкте бар және мына жерде бір C деген нүктеміз бар. Түсінікті ғой. Енді жазықтықтың векторлық теңдеуін жазу үшін бізге не керек? Нүкте керек. Бірінші нүкте керек. OA деген вектор. OA деген нүкте керек. Түсінікті ғой. OA деген радиус вектор керек. Түсінікті ғой. Ол радиус вектордың координатасы былайша айтқанда нүктенің координатасы қосылған Осы жазықтықта жататын, осы жазықтықта жататын бір екі вектор керек. Ол екі векторымыз бірақ не болу керек бізде? Параллель болмау керек мынадай. Біз бұл жол AB AC деген векторда алсаңдар болады. Немесе BA BC деген векторда алсаңдар болады. Главное, несіне қанша вектор керек? Жазықтықта жататын екі вектор керек. Ол екі вектор не болмау керек? Параллель болмау керек. Е, сонымен не шығады? Жазықтықтың теңдеуі шығады. Лямбда көбейтілген Bir kanday da var. Lambda köbetilgen t vektörü isleyiş ya. T vektörü plus mu köbetilgen s vektörü. Bu da bizim jaglayda t vektörü de oturganımız ol. T vektörü de oturganımız ol bizde. Ona a b vektörü. Al s vektörü de oturganımız ol bizde. A s vektörü mü? Bosları da koysak bizde jazıqtıqtın yani vektörlük teğinde uşağı asıladı. Eğer tem nükteyle, nükteyle etinde biz ne alamız? Oğan, oğa vektör etine mi? Nüktenin koordinatasını alamız. 2, minus 1, 2. Kosluğun, lambda, t vektör de oturmamız, a bu vektör de dedi. Bıdan an azaytıp azaytıp 1, azaytı 2, minus 1, 3, azaytı minus 1, 4, minus 1, azaytı minus 2, minus 3. Kosluğun, mu, ayında bizde as vektör, sıdan, 2'n, 4'ten 2'n azaytsa, 2, 2'den minus 1'de azaytsa bu 3, 5'ten 2'n azaytsa bu bizde 3. Şimdi A bu vektörünü kalay taptım. B'dan A'n azayttım. A'sı vektörünü kalay taptım.
S'dan A'nı azaltı mene. Çağızaktıqtın ne çıktı mene? Deltalıq tendeu çıktı. Çıktı. Arğaray. Şimdi bizge çağızaktıqtın kanday tendeu yazınlar dedi? Dek artıq tendeu yazınlar dedi. Dek artıq tendeu yazar. Anı uşer yazmayın. Şimdi karay. Çağızaktıqtın tendeu yazı uşun bizge ne gerek? Bizge birinci nükte gerek. Nükte yetkili. 3 nüktemiz var. Son biri olsa da jetet bizge. Nükte gerek. İkincisi normal vektör gerek. Çünkü normal vektör deyip oturganız osı jazıktıkka kanday vektör bitkan perpendicular vektör. Jazıktıkka perpendicular vektör bize normal vektör. Şimdi osı normal vektörde kalay tabamız. Normal vektör tabu üçin bizge osı jazıktıktağı osı 2 vektörde nol. Paralel emes 2 vektörde vektörlük türde köbeysek bize normal vektör çıkar. Сол кезде мына жазықтықтағына AB вектор мен AC векторымыз векторлық түрде көбейсе, бізде осы жазықтықтан не шығады? Нормал вектор шығады. Түсінді ғой? Осы нормал вектордың координатасы бізде N1, N2, N3 деп болса, жазықтықтың жалпы теңдеуі қандай еді? Ол бізде N1 x қосу N2 y қосу N3 z тең дейді ғой. Осы жерде x, y, z-тің алдында тұрған коэффициент осы нормал вектордың координаттары болады. Түсінді ғой. Енді осыны табайық. Векторлық көбейтуді қалай жазайын дедік? I, G, K дейді дедік. Енді мына жаққа AB векторын табамыз, жазамыз. AB вектор жаңа неге тең еді? 1-ден 2-ні алсақ -1, 3-тен -1-ді алсақ 4, -1-ден -2-ні алсақ ол бізден -3 болды. Сонымен AC векторымыз 4'ten 2'ni azaltsak 2, 2'den minus 1 azaltsak 3, 5'ten 2'ni azaltsak 3. Dürüst taptık mı? 4'ten 2, 3, 3. Minus 1, 4, minus 3 oldu getirdik. Şimdi oselar tabayken de, osu normal vektör tabayken. I ten, ne geten I bu? 4, minus 3. 3, 3, minus j, j temizde minus 1, 2, minus 3, 3, plus k, minus 1, 4, 2, 3. Olasını istemizde ne yazalımız? Buna iki yön kubitemiz, ona iki buna iki yön kubitemizde birbirini azaytamız. Sol gözde. Сол кезде бізде 12 қосу 9 21 ай болды. 21 ай минус 3 плюс 6 2 болды ма? Минус 3 плюс 6 минус 3 жей болды. Емін ау минус 3 плюс минус 8 ол не болды? Минус 11 k болды. Сонымен бізде не шықты? N1, N2, N3-тің x, y, z-тің алдында тұрған коэффициенттер шықты. Сол кезде бізде теңдеуіміз қалай жазылады? Қазір осымен жазатын болсақ 21 x азайту 3 y азайту 11 z тең d болды. Енді d-ны табу үшін бізге бір нүкте керек, түсіндің ба? Осы нүктенің көмегімен біз нені таба аламыз? Мына d-ның мәнін таба аламыз. Мына жерде x, y, z-тің орнына мына нүктенің координатасын қойсақ болады. Табайық. D тең сол кезде d тең 21 көбейту 2 одан кейін минус 3 көбейту минус 1 одан кейін минус 11 көбейту 2. Сол кезде мына жақта 42 42-ге 3-ті қоссақ 45 45'ten 22'ni alsak bizde 23 oldu. Sonra da ne ölçüp tastaymız da mı? Da ne ölçüp tastaysın da ne biz sizler üzerine aslına demeyi biz yazdan bakma. Da ne ölçüp tastaymız da o şerini de biz yazdanız. 23 de biz yazdanız. Hem de oldu mu? Vektörlük teңдеуімен, tek artık teңдеуін жазып үйрендік. Түсінді ғой. Сөз алғы бізге не керек екенін тауып алу керек. Біз бұл жерде екі ақ нәрсе керек, екі жағдайда да. Нүкте және вектор.
Егер сен нүкте векторың болмаса, түзудің де жазықтығың да болмайды. Түсінді ғой? Түзудің теңдеуін жазатын кезде параллель вектор керек, жазықтықтың теңдеуін жазатын кезде перпендикуляр вектор керек. Міне. Ары қарай. Енді 8-ші бастайық. Енді бізде міне. Енді қарайық. Бізде жазықтықтың декарттық теңдеуі берілген. Бізге не түрде жазыңдар дейді осыны? Векторлық түрде жазыңдар дейді. Сол кезде бізде жазықтықтың теңдеуі бар. Жазықтықтың теңдеуі бізде 3x қосу 2y азайту 4z тең 18 болды. Осында жазықтықтың теңдеуі бар. Енді осыны біз не істеу керек? Мына декарттық теңдеуі берілген. Біз енді осыны мындай векторлық теңдеу жазу керек. Сол кезде а вектор ем, біріншіден а дейік. Плюс одан кейін лямбада көбейтілген бір т векторы қосылған мю көбейтілген бір с векторы. Енді қарайық, осындай жазықтықтың теңдеуін жазу үшін бізге кемінде осы жазықтықта жататын үш нүктенің координатасын табу керекпіз. А, Б, С деген осы үш нүктенің координатасын табу керекпіз. Егер осы үш нүктенің координатасын таба алсақ, біз мына векторлық формада оңай жаза саламыз. Түсінікті ме? Бұл нүктенің координатасын табу да оңай. Х-қа бір басына қандай нәм сан берейік мына? А деген нүктенің басына координатасы x координатасы қаншаға тең болсын деп ойлаймыз? 0-ге тең болсын деп ойлаймыз. Мақұл ма? 0-ге тең болған кезде жазықтығымыздың теңдеуі қалай өзгереді сол кезде? Х-тің орнына 0-ді қойсақ, 0 қосу 2y азайту 4z тең 18 болады. Дұрыс па? Енді біз не істейміз? Y-ге қаншаны берейік? Y-ге 3-ті берейік. Мақұл ма? Неге Y-ге 3-ті беріп алдық? Себебі 6 болады да, мына жаққа өткен кезде 12 болады, 4-ке оңай бөлінеді. Y-ға біз 3-ті беретін болса, z-іміздің мәні өзі шыға келеді. Z-тің мәні мынау, Y-тің мәні 3-ті қойсаң, сенде 6 азайту 4z тең 18 болады да, z-тің қанша болады сол кезде? Z-тің сенің минус 3 болады. Енді дұрыс қой. 3-ті қойдым, 6 мына жаққа өтеді, 12, z-тің сенің минус 3 болады. Дұрыс сияқты кетті. Енді ба. Б нүктесінің координатасын табатын кезде біз не істейік? Жаңа х-қа 0 бердік қой, біз не істейік енді? Y-ға 0 берейік. Y-ға, Y-іміз 0 болған кезде x пен z-тің координатасы қандай болады? Соны көрейік. Сол Y-ге 0-ді берсек 3x азайту 4z тең 18 болады. Түсінікті ғой. Енді x-қа қайтадан біз нені берсек болады? X-қа 2-ні берсек болады. X-қа 2-ні берсек, мына 6 болады да, 6 мына жаққа өтеді да, 18 12 қалады да, мына жағымыз қайтадан не болады бізде? Минус 3 болады. Дұрыс па? Дұрыс деп аламын, иә. 6, иә. Дұрыс сияқты. Кет. Енді с нүктесінің координатасы. С нүктесінің координатасын енді не істегенде z-ті 0 қойдық. Z-ті 0 қойған кезде біздің теңдеуіміз қалай болады? 3x азайту қосу 2y қосу 2y тең 18 болады міне. Енді не істейміз? X-қа қаншаны берсек болады? 2-ні берейік, иә. X-қа 2-ні берейік. Сөзінің аяғы 6 болады, 6 мына жаққа өтеді де, мына 18 12 болады да, и ортамыз қанша болады біздің міне? 6 деген мәні шығады міне. 3 нүкте бар. Осы 3 нүктенің көмегімен енді біз жазықтықтың несін таба аламыз оңай. Векторлық теңдеуін таба аламыз міне. Бірінші неге? Бірінші қосылғышқа нені жазамыз? Нүктенің координатасын жазамыз. Оған біз а-ны да жазсақ болады, б-ны да жазсақ болады, с-ны да жазсақ болады. Бірақ біз неден бастаймыз? А-дан а-ны жазамыз, иә? Алфавит бойынша. 0, 3, минус 3. Енді бізге 2 вектор керек. Біз 3 егер 3 нүкте белгілі болатын болса, жазықтықтың бойында жатқан біз 2 векторын есе аламыз өзіміз, бұлай құрап аламыз міне. Қосылған лямбада а б векторымыз неге тең болады? Бұдан а азайтамыз. 2 азайту 0 ол 2, 0 азайту 3 ол минус 3, минус 3 азайту 3 ол бізде 0. Плюс мю 2, енді с-дан а азайтамыз, 2, 6-дан 3, 0-ден минус 3, 0-ден 3 алсам плюс 3. Осындай векторлар шықты. Түсінікті ғой. Енді мына нүктеміз біздің дұрыс немесе бұрыс тапқанымызды тексеру үшін оқушылар, осы нүктенің басындағы мына теңдеуге, жазықтықтың теңдеуіне қойып көресіңдер, мақұл ма? Егер 18 шығып жатса дұрыс таптық деген сөз. Біреуін тексеріп көрейікші мен? Ана тексеріп көрейік. 0 плюс 6 плюс 12 қоссаң 18 болады. Дұрыс тапқан сияқтымыз. Мына 18-ге тең болып тұр. Жазықтықтың теңдеуін қанағаттандырып тұр. Тура осылай x-тің орнына 2-ні қойсақ 6, одан кейін қосу 0,
қосу 12 мен 18 қайтадан шығып тұр, мынада дұрыс табыппыз. Саны көрегенде 6 қосу 12 қосу 0 ол 18. Бұны да дұрыс тапқан сияқтымыз міне. Енді лямбдаға сендер кез келген санды беру арқылы сендер мына жазықтықты қанағаттандыратын теңдеуді таба аласың, нені таба аласың, нүктені таба аласың, түсіндің бе? Мысалға лямбдаға 10-ды берсең, мюға мысалға бір 11-ді берсең, сенде бір нүктенің координатасы шығады, түсіндің бе? Сөз бір x деген нүктенің координатасы шығады. Ол x деген нүктенің координатасы сөз неге тең? 0 қосу 20 қосу қанша болады сөзі? Мына қоссаң, қосу көбейтсең 22 болады. X координатан осыған тең. Одан кейін Z координатан қандай? 3 азайту 30 қосу 33. Үстіп кете береді, түсінікті ма? Одан кейін мынау координатан қаншаға тең болады? Минус 3 10-ды қойсаң 0, 11-ді қойсаң 33. Сол кезде X деген координатан қаншаға тең екен? 42. Одан кейін мынау 6 сияқты, 6, одан кейін 30. Осыларда x-тің орнына 42-ні, x-тің орнына 42-ні, y-тің орнына 6-ны, z-тің орнына 30-ды қойған кезде сендердің 18 шығу керек, түсініп ме? Калькулятормен өздерің бір тексеріп көресіңдер. Ары қарай 9-шы есепке кеттік. Мына жақта не дейді? 9-шы есепті көрейік. LMN деген 3 нүктесі берілген дейді. Бос жерде LM және MN векторларын тап дейді. Оны табу оңай. ML деген вектор табу үшін L-дан M-ді азайтып тастаймыз. Азайтып тастайық. Бұл қанша болады? L-дан M-ді азайтсақ. L деп отырғанымыз 4, 7, 7, M деп отырғанымыз 4-тен 1-ді азайтсақ, 3, 7-тен 3-ді азайтсақ, 4 и 5 мін. LM векторы осыған тең екен. Енді MN векторы. Өзі біз N-нен нені аптастаймыз? M-ді аптастаймыз. Кеттік. N деп отырғанымыз бізде мынауы осыдан аптастаймыз. N-нен нені аптастаймыз? M-ді ортасындағыз. Кеттік. 2 азайту 1. 2 азайту 1 ол 1-ге тең. 4 азайту 3 ол қайтадан 1-ге тең. 6 азайту 2. 6 азайту 2 ол бізде 4-ке тең. N, M векторын дұрыс таптық деп ойлаймын. Таптық. Енді косинус осындай екенін көрсетті деп жатыр бізге. Сол кезде LMN бұрышының косинусы мынаған тең екенін көрсетті деп жатыр. Сол кезде бірінші не істейік, осы векторды сап қояйық, осы бұрышты көрсетіп қояйық. Сол кезде біз қандай вектормен жұмыс істеу керекпіз? ML және MN векторымен жұмыс істеу керек екенбіз. Кеттік. Бірінші, сол кезде косинус LMN бізде неге тең? Осы екі вектордың скаляр көбейтінісі. Дұрыс па? Екі вектордың скаляр көбейтінісі. ML вектор мен MN вектордың скаляр көбейтінісі. И осылардың несі? Ұзындықтарына бөлеміз. Ұзындықтарын көбейтіп бөлеміз. Дұрыс па? MN вектор. Кеттік сол кезде екен. Скаляр көбейтік. Скаляр көбейтік дегеніміз X-ті X-ға, Y-ті Y-ге, Z-ті Z-ге көбейтіп қосу. Сол кезде 3, қосу 4, қосу 20. Ұзындықтар енді. Ұзындықтарын табатын кезде квадратта қосамыз. 9, қосу 16, қосу 25. Көбейту 1, қосу 1, қосу 16. Алымыз бізде неге жаза берем? Алымыз бізде... Қысыл сөзбен жаза берейін. Алымыз бізде 24, 27 отыр. Енді бөліміз көрейік. Сол кезде түбір асты 50 мен ауыз. Алынғауымыз болса түбір асты 18. Сол кезде 27, 5 түбір асты 2, көбейті 3 түбір асты 2. Сол кезде бізде неге тең болады? 5 көбейті 3, көбейті 2. Алымыз 3-тің кубы. Бұлда намен мұнау қысқарып көдетті. Яқыта квадрат қалады. Сол кезде мұнайге 10. 10-нан 9 екен көрсеттік. Болды осымен оқушылар. Бұл сабақ аяқталды. Қалған ертең жалғастырамыз.